Al nandayı. Nandayı esipler var. Sizler bir caz koyundur. Nandayı da var. Aş biktikten. Aş biktikten. Yerkin kulağın. Yerkin degen bir İngilizler bas tapkı jıldamdık jok. V nöle, V ten nöle. Kulağın. Dinenin kiyingi demese soğungu dep tayta biredi. T2 sekundta jürgün jolu. Jürgün jolu demese orın ауыстыруу немесе kaşıktığın tabu. Karanlar, kanday da bir aş degen biyiklikten dene tömen qaray bastapkı jıldamdıksız kulağı. Esepte jolda ekke bölüp koyadı. Alğaşkı deydi. Keyingi dep ekke bölüdü. Alğaşkı dese, значит, aş bir T1. Кейінгі немесе соңғы деп айтатын болса, немесе соңғы десе, онда H2, T2. Мынау жалпы H. Мынау жалпы H, жалпы T. Мынаншадан құлаған. Енді формулаларына келейік. Формула. Жалпысы. Жалпы. Ол бит табылады. H тең еркін құлағандықтан жыты квадрат бөлінген еркі. Немесе, екінші H тең H1 мен H2-ні тауып алып, екеуін қоссаң да шығады. Жалпы Т. Мына жерден табатын болсам, түбір асты 2H бөлінген J немесе T1 плюс T2. Қайсымен табам десеңді бәрі бір. Енді алғашқы десе. Алғашқы. Яғни H1. Олда тура жаңағы сияқты. Еркін құлағандықтан JT1 квадрат бөлінген 2. Дәл сол сияқты T1-ді табатын болсаң. 2 H1 бөлінген J. Мәселен барлығы кейінгі дегенде. Бізде әдемі кейінгі деп тұр. Кейінгі немесе соңғы. Оның формуласы сәл ерекшелеу болады. Оның бастапқы жылдамдығы 0-ге тең емес, сондықтан оның формуласы басқаша болады. Мынандай болады. H2 тең J T1 көбейту T2 плюс J T2-нің квадраты бөлінген 2. Мынау формуламен шығады. Кейінгі деп айтатын болса бірден осыған салам. Ал T2-ні T минус T1 деп те тауып алуға болады. Керек болатын болса. Мен кейінгі бөліктегенде осы екі формуланы жазам деп есеп шығарып берем. Мына жазып алыңдар, скринде алыңдар, қазір мен осыған бір екі мысал көрсетемін. Жазып алыңдар. Жазып алдық. Мен қазір өшірем мынаны. Жазып алдық па?
Ya Tamam, ben görüşürüm bunda. Görüşürdüm bunda. Yeni de mısala. Bitti. Kanday da bir büyüklükten yerkin kulağın. Dene keyingi 3 sekundda keyingi 3 sekundda 75 metr yol jürdi. Keyingi degenge 2-2 dedim. Alğaşkı degende 1-1 deytinem. Karaңдар. Erkin kulağan dene kanday da bir büyüklükten erkin kulağan dene keyingi degenge T2 3 sekundda 72 metr kaşıktık jürdi. Nemese yol jürdi. Менен сұрайды, ол қандай биіктіктен құлаған? Және сонда ашты. Және қанша уақытта құлаған? Жалпы тыны сұрап отыр, және жалпы ашты сұрап отыр. Мен бітемін. Ең бірінші. Кейінгі деген сөзді айтқандықтан, кейінгі десе, бағана айттым. Кейінгі десе, сразу мына формуланы жазамын. Дұрыс жазылмай қалды. Кейінгі. Кейінгі деңгізде сразу мына формула жазуым керек. Ж, Т, 1 көбейту, Т, 2, плюс, мынау, ең бірінші осы формуланы жазуым керек. Мінекей. Кейінгі деңгізде осы формуланы. Аш 2 туралы әңгіме болса, кейінгі деп айтылатын болса, бірден осы формуланы жазуым керек. Енді орнына қойып шығам. Аш 2 деген орнына 75 тең. G деген орнына 10 көбейтілген T1 белгісіз. Қосылға көбейтілген T2 дегеннің орнына бізде 3 деп отыр. Көбейту 3 плюс G-нің орнына 10 T2 деген 3-тің квадраты бөлінген 2. Мынауың болды 75 тең 30 T1 плюс мынау 45 болды. Мына 9 болады, 10-ға көтерсең 90, 90-ның жартысы 45. Мына жаққа минус болып өтеді. 75 минус 45 тең 3 Т1. Мынау 3 деп 30 Т1. Мынау 30 болады. 75-тен 45-ті алсаң 30 Т1. Бұдан Т1 тең 1 секунд. Енді жалпы тыны табам. Т тең Т1 плюс Т2. Яғни 1 қосылған 3 4 секунд шықты. Ал жалпы ашты тап десе Жт квадрат бөлінген 2 деп бағана мен жазған формулалар деген жерде тұрған еді. 10 көбейтілген 4-тің квадраты бөлу 2, 80 метр. Жауабы H 80 метр. 80 метрден құлаған екен, жерге 4 секундта жетеді екен. Мынаны жазып алыңдар, тағы бір мысал берейін. Оның кейін тағы 2-3 мысал шығарайық, оның кейін басқа тақырыпқа көшеміз. Өткенде вертикаль бағытта қозғалсың ең жаңағы соңындағы ауыр есеп осы еді. Жазып алыңдар. Тағы бір екі есеп қазір мысал келтіремін. Жақсылап түсініп алғанша үйде бұндай есептер бір 7-8 есеп бар кітапта, осыған қарап шығарасыңдар. Жазып алдар қазбен өшірем. Жеті көп адам естімей қалды ғой деймін, кірмей қалды ғой. Ал, ачисі де дейін. Тазалай берейін ба? Ал, тазаладым. Екінші мысал.
Kanday da bir büyüklükten erkin kulağan, nömer 2 de koyunlar da. Sender şarasınlar, erkin kulağan desem ona. Kanday da bir büyüklükten erkin kulağan dene, keyingi 4 sekundda, keyingi 4 sekundda 160 metr kaşıktık jürdü. 160 metr kaşıktık jürdü. Ol kanday büyüklükten kulağan jäne kanşa waqtta jürge tüsödü. Alışkanında şosuna 3 minitte waqt bereyin. Şaharsanlar, cevabını jetsinler, aytınlar mağın. Al, keyingi degenin keyin сразу мына формадан жазасыңдар дедим. H2 тең JT1 көбейту T2 плюс JT2-нің квадраты бөлінген 2 деп жазамыз. Тек тұсына жазамыз. Сандарын қоямын. H2 деген 160, J деген еркін сөйле 10, көбейтілген T1, көбейтілген T2-ге 4-ті қойдым. Плюс 10 көбейтілген 4-тің квадраты бөлу 2. Мынаны қарап тұрып орындарына қойып шықтым. 160 тең 40 T1 плюс 80 болайын деп атырмын ол. Себебі 4-тің квадраты 16, 160, 160-тың жартысы 80. Мына жаққа минус болып өтеді. 160 минус 80 40 T1. Мынауым 80 тең 40 T1. T1 тең 80-ді 40-қа бөлсем 2 секунд болып шықты. Енді жалпы тыны табам. T1 плюс T2. 2 плюс 4 тең 6 секунд болды. Енді H-ті таба салам. H тең J T квадрат бөлінген 2. J деген 10, T деген 6-ның квадраты бөлу 2. 36-ға өйтсен 360, оның жартысы 180 метр. Жауабы H 180 метр, T 6 секунд деген. Түсінген сияқтымыз ба? Тағы да бір мысал беріп көрейін ба? Алман, скринді балындар.
Na kıyın esip kujata da. Sungay saktınız mı? Kaz tağ bir ön berip koreyin, sonu korundur. Al, açistik eteyin. Ya, ya, oşak. Nanday. Kanday da bir biktikten erkin kulağın dene. Кейінгі, кейінгі десе тыйық, алғашқы десе тыбыр деп белгілейм. Кейінгі үш секундта жүз бес метр қашықтықты жүріп өтсе, ол қандай биіктіктен құлаған? Және жерге түскенге дейін қанша уақыт кетеді? Ал осыны шығарыңдар, одан кейін басқа бір есепті көреміз, одан кейін басқа тақырыпқа ауысамыз. Жаңа мен көрсеткен тәсілмен шығарыңдар. Ağay tı 5 sekund çıktı, aş 125 çıktı. Rus. Rus apar mı? Rus apar, Rus aydı odur. Birinci, keyingi degeninden bir de mınan jazdım. Aş eke ten, j tıbır kubitu tı eke, plus j tı ekinin kvadratı bölü eke. Rus apar, Rus aydı odur. Tımız 5 sekund bulup, aşımız 125 metr bulup. Birden енді орнына қоясың. H2 деген орны 105 тең G-дің орны 10 T1 көбейтілген 3 плюс 10 көбейтілген 3-тің квадраты бөлінген 2. Жоғарыдағының орнына қойып шықтым. Енді мынауың болды 105 тең 30 T1 мынауымыз 45 болады. 3-тің квадраты 9, 10-ға өтсең 90, 90 деп көрсең, яғни жартысы 45. Мына қа минус қып өткен кезде 105-тен 45-ті алсаң 60 қалады. 30 T1 60-тен 30 T1 T1-тен 60-ты 30-ға бөлсек 2 секунд болып шығады. Жалпы тыны табу үшін T1 мен T2-ні қосамын. 2 плюс 3-тен 5 секунд. Tışıqtı. Yani aşı tap desi jıtı kvadrat bölümün 2. Erkin kulağın jağdayda 10 köbütülgen 5'tin kvadrat bölümün 2. Ten 125 metr. Jawabı 5 sekund 125 metr deyin şıqadı. Oslay şıqı bərimizde. Oslay şıqı gürgede. Jaz bala bindik. Скринде бала салындар болмаса, енді басқа түрмен берейік. Үйде кітапта осы есептерді, 10 шақты есепті осылай қарап шығарып тастауға болады. Енді былай дейік қараңдар. Бұл осының жеңілдетілген түрі. Бүйтеді. Аш биіктіктен, қандай биіктік екенін айтпайды, әйтеуір бір биіктіктен, қандай да бір биіктіктен еркін құлады. Жерге түскенше айтайық 7 секунд уақыт кетті.
Енді соңғы 4 секундта қанша қашықтық жүреді дейді. Соңғы десе H2 T2. Бүйтеді. Еркін құлаған дене 7 секундта жерге түсті. Соңғы 4 секундта қанша метр жүреді дейді. Соңғы десе H2 туралы әңгіме болса, бірден H2-нің формуласын жазамын. Мына формуланы бірден жазамын. Енді орнына қоямын. Осыған қояйын десем, тыбыр жоқ. Мынадан тыбыр тауып аламын мына екеуінен. Тыбыр тең T минус T2 тең 7 алу 4 тең 3 секунд. Енді бәрі бағын апарып қоямын. H2 тең J деген орнына 10, T1 деген орнына 3, T2 деген орнына 4, плюс 10 көбейтілген 4-тің квадраты бөлу 2 тең, мынауың болады 120 болады. Плюс 9 болады, 80 болады. Тен 200 метр екен. Сонда болады, 9 болады 12, 10-ды өйтсің 120, 16, 160, 162 екі бөлсің 80. 120, 80 болсың 200. 200 метрден құлаған екен. Сұнып болды ма мынау есеп? Біреуін айтайын, біреуін шығарындар. Еркін құлаған дене жерге 8 секундта жетті. Кейінгі 5 секундта қанша қашықтық жүріп өтті? Тура анаған қарапынан шығарындар, одан кейін басқа тақырыпқа көшеміз. Екі жүз жетпіс бес шықты ғой. Екі жүз жетпіс бес. Сондай шығар. Мынандай болды. Бірінші формуланы жазып қойды. Менен H2-ні сұрап жатыр. J1. Мына формуланы әр шығарған сайын ішіп жаза берсең, формула жатталып қалады. Арнайы формула жаттағаннан гөрі есеп шығарған сайын жаза берсең, бес есеп шығарғанда жазған кейін жатталып қалады ғой. Алдымен T1-ді тауып аламын. T1 деген ол T минус T2. 8 минус 5 тең 3 секунд болды. Барлығын енді мынаған апарып қоямын. H2 тең J деген орнына 10, T1 деген орнына 3, T2 деген орнына 5, қосылған 10 көбейтілген 5-тің квадраты бөлінген 2. Мынауың болады 150 болайын деп тұр. Қосылған мынауың болады 25, 250, 125 болады. Тең 275 метр екен. Осылай шықты ғой. Осылай шықты. Жазып алдық. Енді тақырып жаза беріңдер. Тақырып бет жаз. Тақырып бет жаз. Көкжиекке бұрыш жасай лақтырылған дене қозғалысы. Бұрыш жасай лақтырылған дене қозғалысы. Көкжиекке бұрыш жасай лақтырылған дене қозғалысы. Мына жазып аламыз.
Мен мына өшлөй. Осын эсеп каз өтөмүз да осын эсептерин карастырабыз. Бүгүнгү болсо келеш жолу кинематика битеди. Шеңбер боюнун козголусу менен. Ал энди көкжөккө бурчасы лактырган дене козголусу. Эң биринчи кез келген денени мына көкжөк деп мынаны айтабыз. Горизонт көкжөк. Горизонт. Былай қарай лақтырсам, альфа бұрышпен көтеріліп барып құлайды. Мынаны көтерілу биіктігі деп айтамыз. Мынаны ұшу қашықтығы деп айтады. H көтерілу биіктігі. L шу қашықтығы. Енді ең бірінші бір деп қойыңдар да. Мына сурет сап алыңдар. Бет жазыңдар. Римский бір деп қойыңдар да. Көкжиекке бұрыш жасай лақтырылған дене. Көкжиекке бұрыш жасай лақтырылған дене. Көкжиекке бұрыш жасай лақтырылған дене. Көкжиекке бұрыш жасай лақтырылған дене траекториясы тармақтары төмен қараған парабола. Осындай ауызша сұрақтар бар. Тармақтары төмен қараған парабола. Парабола. Неге мынау параболаға жатады? Тармақтарды мына ұштары төмен қараған парабола. Осы жерге бет қой, леп бел қойды. Траекторияның барлық нүктесінде, траекторияның, мен сен қысқартып жазам, сендер мен сөз айтқанды толық жазам. Траекторияның барлық нүктесінде, нүктелерінде үдеу А, G-ға тең. Бағыты тік төмен. Мысалы тесттердің ішінде мынандай сұрақ кездесіп қалады. Суретпен берілген бет лақтырады да в нолевой альфамен бүйтіп ұшып түсті дейді. Мынау нүктедегі үдеудің бағыты дейді. Бірнеше тілше беріп қойған. Үдеу үнемі төмен қарай бағытталған. G-ға тең болады, төмен қарай бағытталған. G дегеніміз бәрін білесіздер 9.8 жердің бетінде метр секунд квадрат. Бұл еркін түсу үдеуі. Еркін түсу үдеуі. Кез келген нүктеде мына нүктедегіні сұраса да төмен қарай бағытталған G-ға тең, мына нүктені сұраса да төмен қарай бағытталған G-ға тең деп айтасыздар. Барлық нүктеде үдеу G-ға тең, тік төмен бағытталған. Соңғы бір леп белгіні жазып қояйық. Қандай жылдамдықпен лақтырылса, сондай жылдамдықпен түседі. Жер бетінен қандай жылдамдықпен лақтырылса, қандай жылдамдықпен лақтырылса, жерге сондай жылдамдықпен түседі. Жазып алдыр, қандай жылдамдықпен лақтырылса, сондай жылдамдықпен жерге түседі деген.
Al, екінші. Көтерілу биіктігі. Көтерілу биіктігі. Бағанағы аш. В нолевой квадрат. Синус квадрат альфа бөлінген 2G. Көтерілу биіктігінің формуласы. Қандай биікке көтеріліп десе осы. Мысалы. В нолевой тен 30 метр секунд жылдамлықпен көкжиекке 30 градус бұрыш жасай лақтырылса, ол қандай биіктікке көтеріледі? Көтерілу биіктігін тап. Бірден ана формуланы жазасың. Сөйтіп орнына қоямыз. 30-дың квадраты синус 30 градустың квадраты бөлінген 2 көбейтілген 10. 30-дың квадраты 900 болады. Синус 30 градуста 2-ден 1. Соның квадраты бөлу 20. Мына мен мына нөлді қысқартсам 45 шығады. 45 мынау 4-тен 1 болады. 45-ті 4-ке бөлсең, 45-ті 2-ге бөлсең 22,5, 12-ге бөлсең 10,75 болады ма? 10,75 метр. Мінекей, көтерілу биіктігінің формуласы. Енді Римский 3. Ұшу қашықтығы. Ұшу қашықтығы L. V нолевой квадрат синус 2 альфа бөлінген G. Қандай қашықтыққа түседі десе, лақтырғаннан кейін қандай қашықтыққа түседі десе, формуласы мынау. Шу қашықтығы, лақтырғаннан кейін жерге түскенге дейін қашықтық. Мысалы, V нолевой тең 20 метр секунд, альфа 45 градус бұрыс жасай лақтырылған дене қандай қашықтыққа түседі? Формула жаңа жаздым. V нолевой квадрат синус 2 альфа бөлінген G. Орнына қоям. V нолевой 20-ның квадраты синус 2 көбейтілген 45 градус бөлінген 10. Тең 20-ның квадраты 400. Синус 90 градус болады. 2-ні 45-ке көбейтсең. Бөлу 10. Мына мен мына қысқартта 40 қалды. Мына 1 болады. Себебі синус 90 градуста 1-ге тең. Мынаны білесіңдер сендер. Мынаны жазып алдық. Екеуін жазып алдым. Мен қазір өшіремін. Римский 4-ке көшемін. Сразу мысалдар келтіріп атырмын. Мынаны жазып алдым. Мен қазір мына уақыт бітті. Өшілімді қайттан қосам, қайттан кіресіңдер. Сан жазып алдар, уақыт деп қазір өзі өшеді. 40 минут сайын өшіп тұрады ғой. Қайттан қосам, кіресіңдер. Өше салмен қайттан қосам, кіресіңдер. Ал, бітіп адыр. Жазып алдар. Yeah.